Жалғастырамыз. Алматыда күшейтілген карантин ережесін елемеген кәсіпкерлер жаппай әкімшілік жазаға тартылып жатыр. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес қызметі түні бойы жұмыс істеп тұрған осындай мейрамханалар мен тамақтанатын орындарды бақылауға кірісті. Естеріне әлі күнге дейін қарағұлып салынбаған кафе қожайындары көлемді айыппұл арқаласа, сауық сайран құрған жастарға ескерту жасалды. Түнгі сағат 12, күшейтілген карантинге қарамастан қаладағы тамақтанатын орындар адамдарға лық толы. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес агенттігі ашық аспан астындағы дәмхананалардың біріне сау етіп кіргенімен, алаңсыз демалып отырған жастар жарықты өшіргенше сауық сайранды жалғастыра берді. Ал кафе әкімшілігі сасқан үйрек артымен жүзетінің керін келтірді. Почему до сих пор вы работаете? Ну, у нас счета закрыты, сейчас гости просто уже... Кто-то вызвал... напитки распивают. Кто-то вызвал такси, кто-то ждет. Шамдарын өшіріп, шаруасын емін-еркін дөңгелеткен бұл кафенің есігіне қарағұлып әлі салынбаған сияқты. Түнгі бірде тапсырыс алып жүрген даяшының қауырт жұмысы көңілге еріксіз күдік ұялатады. Тексеріске таңырқай қараған қонақтар кәуаптарын таусалмай амалсыз үйлеріне қайтты. Ал ережені елемеген кафе қожайыны 638 мың теңге көлемінде айыппұл арқалап тынды. Мы в это время всегда закрываться начинаем. Просим выйти, они сказали, сейчас доедим, вот из вежливости вот так получилось. Жауапты орган індет өршіп тұрған шақта бақылауды күшейтеміз деп отыр. Әсіресе тығылып той томалақ, мерекелік шара жасайтын мейрамхана иелерін жаппай жазаламақ. Осындай шара бір ай өтеді. Жеке кәсіпкерлер Қазақстан Республикасының заңына бағыну керек. Көрсетілген ережені сақтау керек. 23:00 деді ме? 23:00-де өз жұмысын тоқтату керек еді. Ал тоқтатпаған жағдайда әкімшілік бұзушылық кодексіне сәйкес жауапқа тартылады. Айта кетейік, карантин ережесін бұзған Қарашаға да әкімшілік жаза қарастырылған. Сондықтан құзырлы орындар тұрғындарды санитарлық талаптарды орындап, рұқсат етілмеген уақытта көңіл көтеретін орындарға бармауға шақырады. Сымбат Ғалымбекұлы, Думан Дәулетбағұлы, КТК, Алматы.